Ақтау теңіз портындағы Ақбидай терминалы қуатын арттырып, тәулігіне 130 вагон астықты қабылдап өткізіп жатыр. Өткен 9 айда 260 мың тонна бидай Каспи жағалауы елдеріне жөнелтілген. Жыл соңына дейін жалпы көлемі 500 мың тонна астықты көршілес мемлекеттерге теңіз арқылы жіберу жоспарланған. Қазақ бидайы негізінен Иран мен Әзірбайжанға экспортталады. Еліміздің теңіз қақпасы Нұрлы жол мемлекеттік инфрақұрылымдық даму бағдарламасы аясында солтүстік бағытта 200 шақырымға кеңейгені мәлім. Кесінше порт аумағында қосымша астық терминалы бой көтерді. Заман талабына сай салынған кешенде астық бұзылмай сақталады. По сводкам Министерства хозяйства. Ауыл шаруашылығы министрлігі таратқан ақпарға сүйенсек, биылғы жыл толымды көрсеткіштермен аяқталмақ. Дихандар қазірдің өзінде 20 миллион тоннадан астам бидайды қамбаларға жинап алды. Егін науқаны әлі де жалғап жатырғаны бізді қуантады. Сәйкесінше шет мемлекеттерге жіберу тиіс астықты белгіленген кесте бойынша экспорттайтын боламыз.